Ішкі істер министрлігімен ағымдағы жылы 4 трансұлттық ұйымдасқан қылмыстық топ жойылды. 14 топ мүшесі қылмыстық жауапкершілікке тартылды. Олардың 13-і шет мемлекеттерінің азаматтары. Олардан 100 кг синтетикалық есірткі, 85 тоннадан астам прекурсорлар, 13-тен астам реактор және зертханалық жабдықтың 1000-нан астам бірлігі тәркіленді. Ағымдағы жылы құқық қорғау және арнайы органдарымен 75 жасырын есірткі зертханасы жойылды. 100 тоннадан астам прекурсорлар тәркіленді. Сонымен 8 тонна тұтынуға дайын заттардың өндірісінің жолы кесілді. Бұл ретте прекурсорларды және зертханалық құрал жабдықты заңсыз жеткізудің жолын кесу басым тиімді профилактикалық шара болып табылады. Алайда қылмыстық жауапкершілік тек олардың контрабандасына көзделген. Осы заттардың, конструкторлардың ел ішіндегі айналымы күдіктілердің дайын есірткі тәркілегеннен жағдайда ғана дәлелденеді. Іс жүзінде біз есірткі өндірушілерді өз тауарын өткізуді бастаған күтуге мәжбүр болдық. Сондықтан есірткі әзірлеу кезінде зертханалық құралдар мен жабдықты пайдалану фактілерінің жолын кесу мақсатында Ішкі істер министрлігі мен халықаралық заңнамаға және Біріккен ұлттар ұйымының есірткі заттары жөніндегі комиссиясының ұсынымдарына сәйкес арнайы бақылауға алынған және есірткіні өндіру әрі әзірлеу үшін қолданылатын құралдар мен жабдықтың тізбесіне өзгерістер енгізу туралы шешім қабылданды. Қазіргі уақытта дайын тізбеде барлығы 3 атау көзделген: ампулаларды толықтыруға, оларды тығыздауға және дәрі-дәрмекті басуға арналған жабдық қана. Осылайша ағымдағы жылы 24 қарашада Қазақстан Республикасының үкіметінің 1038 қаулысымен арнайы бақылауға алынған және есірткіні өндіру және әзірлеу үшін қолданылатын құралдардың, жабдықтардың тізбесіне өзгерістер енгізілді. Зертханалық реактор, вакуумдық сорғы, магниттік араластырғыш, қолба жылытқыш секілді және де тағы басқа 19 түрлі құрал бақылауға енгізілді. Олардың заңсыз айналымына улы заттарды, сондай-ақ есірткіні әзірлеу үшін қолданылатын жабдықтың заңсыз айналымына Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 301 бабы бойынша қылмыстық жауапкершілік көзделген. 10 жылға дейін бас бостандығынан айыру қарастырылған.